Жалғастырамыз. Қариясы бар үйдің қазынасы бар. Қазығұрты ауданында дүниежүзілік деңгейде өтетін халықаралық қарттар күні көпшілік мереке ретінде ерекше ілтипатпен аталып өтілді. Бұл күні аз қамтылған отбасы қарияларына, қарт мүгедектерге әлеуметтік көмек жасалып, үлкен құрмет көрсетілді. Алдымен қарттар күні мерекесіне орай аудан орталығында отбасылар аллеясының ашылу салтанаты болды. Бұл нысанға аудан қоржынан қомақты қаржы қарастырылды. Демалыс орнының ерекшелігі ұлттық нақышта ертегілер елі кейіпкерлерінің бейнелері ерекше шеберлікпен сомдалған. Сондай ақ құнды дүниелер айналасы көз тартарлықтай көркем етіп безендіріліпті. Ауданның орталығы міне гүлзар жасалынып көптен бері осы келсе адам кірсе шыққысыз керемет жасалынып жатыр. Мына орталық алаңды да жұрт біледі, жақсы жасап қойды. Ертелі кеш балалар, ата-аналар келіп демалып осы жерде бала шағасын ойнатып сөйтіп жатқан жағдай бар. Ауданда 92 жалғызылықты қария, 93 мүмкіндігі шектеулі азаматтар бар. Әкімшілік тарапынан бұл кісілерге тұрақты түрде әлеуметтік көмектер көрсетіліп отырады. Қосымша жәрдемақы төленіп қарияларға көрсетілетін сый құрметтер назардан тыс қалған емес. Қазығұрттық ардагерлерді елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласына қызу талқылай отырып, оның мазмұны мен мәнін жастарға кеңінен түсіндіріп, жаңаша көзқарас, жаңаша еңбек етуге үндеуін құптарлық іс деп санаймыз. Жастарымыз алдыңғы толқын ағаларға қарап бой түзейді, өседі, жақсы қасиеттерін бойына сіңіреді. Ауданда қарттар күні мерекесі қызықты шараларға ұласты. Орталық саябақта аспаздар сайысы ұйымдастырылды. Кәсіптік бәсекеге 18 ұлт өкілдері тіл үйретін ұлттық тағамдарын әзірледі. Озық шыққандары мақтау грамоталарымен марапатталды. Мерекелік іс-шара соңында аудан қарияларына сый сияпат жасалып, ерекше құрмет көрсетілді. Өз кезегінде қазыналы қарияларда сөз алып, елбасының саясатына сай ауданда атқарылып жатқан игілік істер өркенді өзгерістер туралы сөз етіп, өздеріне жасаған құрмет үшін аудан басшыларына ризашылығын жеткізді. Қазығұрт ауданына Сембек Құттыбайұлы, Махан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат.